Қармақшыда жыл басынан бері 120 адам бос орындар жәрмеңкесі арқылы екі қолға бір күрек тапты. 11-ші мәрте ұйымдастырылған кезекті жәрмеңкеде тағы 14 вакансия жарияланды. Мақсат Тоқпаев жәрмеңкеден бос қайтпады. Білім бөліміне көлік жүргізуші қажет дегенді көріп, көп ойланбастан құжатын тапсырды. Үміткердің көлік жүргізудегі 20 жылдық тәжірибесі ескеріліп, жұмысқа орналасуға жолдама берілді. Қазір жұмыссыз болса, 4-5 жылдың көлемі болды. Бүгін жұмыспен қамту орталығына Қармақшы ауданы осында жәрмеңке өткізіліп жатыр екен, соны естіп осындай өзімнің бұрынғы мамандығым шопырлық 183-ші мектепке жолдама алып отырмын. Жыл басынан бері мақсат секілді өтініш білдірген 120-дан астам аудан тұрғыны осындай жәрмеңке арқылы қызметке орналасқан. Игі шараның қос тарап үшін маңызы зор. Бірі жұмысқа орналасу мүмкіндігіне ие болса, енді бірі сұранысына сай маман табады. Кезекті шарада 11 мекеме тарапынан 14 бос жұмыс орны ұсынылды. Әдіскер мамандығына вакансия жарыладық. Жәрмеңкеге қатысушылар келіп, 10 шақты құжат қабылдадық. Енді арасынан саралап аламыз. Жұмыс тәжірибесін қараймыз, келетін мамандығына, атқаратын жұмысына. Бұнда жәрмеңкелерді енді ай сайын ауданда болып тұр, біз бірінші рет әкеп бір, енді алдағы жәрмеңкелерге де бұл жастарға, жұмысы жүрген азаматтарға үлкен септігін тигізеді деген ойдамын. Жалпы ауданда жұмысты азайту бағытында ауқымды жұмыстар атқарылды. Мәселен, нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында 166 адам әлеуметтік, 441 тұрғын қоғамды жұмысқа тартылды. Ал жастар тәжірибесінің игілігін 252 адам көрді. Қазақстанда ауданымызда жұмыс деңгейін түсіруге байланысты түрлі іс-шаралар өткізіп жатыр. Қазір еңбек нәтижелі жұмыспен қамту жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында жыл басынан 100 адамды қысқа мерзімді курстарға, 166 адамды әлеумет жұмыс орындарына, 441 адам қоғам жұмыс орындарына жолдан, 252 адам жастар тәжірибесіне жолданған болатын. Сонымен қатар шағын кәсіпкерлікті дамыту мақсатында 123 адам үш кезең бойынша оқытып аяқтап отырмыз, бастау бизнес жобасына. Қазақстанда 4-5 кезеңдер бойынша 100 адам оқытылуда. Жұмыс деңгейі Қазақстанда 3-4% құрап отыр одан бойынша. Жылдың басымен салыстырғанда 0.6% түсіріп отырмыз. Міне осындай игі бастамалардың арқасында ауданда жұмыссыздық деңгейі 3.4%-ға төмендеді. Бұл бағыттағы жүйелі жұмыстар жалғасын таба бермек. Тажмұрат Әлжанов, Иса Шәріп, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.